Батыс Қазақстан облысында тасқын салдарын жою жұмыстары күні-түні жүргізіліп жатыр. Ал арнамызға арнайы сұхбат берген аймақ басшысы зардап шеккен әр тұрғын назардан тыс қалмайды. Бұл мемлекет басшысының тікелей тапсырмасы деді. Өңірдегі жұмыс жөнінде тілшіміз тарқатып айтып береді. Өңірде табиғи апаттан зардап шеккен 2100 отбасыға 150 айлық есептік көрсеткішке дейінгі мүліктік өтемақы тағайындалды. Оның жартысына тиісті қаражат аударылды. Бір жолғы әлеуметтік көмекпен қамтамасыз ету жұмыстары толық аяқталды. 9671 отбасына қазірдің өзінде 3 миллиард 600 миллионға жуық ақша, яғни 100 айлық есептік көрсеткішін мемлекеттің белгілеген жаңа көмегін төлеп сатық, яғни 100 айлық есептік көрсеткіш толық шабылды. Тасқын салдарынан баспанасы жарамсыз деп танылған 79 отбасының өтініші бойынша бүгінде 567 миллион теңгеге 27 үй сатып алынды. Бұл бағыттағы жұмыстар жалғасады. Зардап шеккен 5 ауданның тұрғындары үшін 401 үй салынады. Мердігерлер анықталып, іске кірісті. Қаратөбе ауданында 90 үй бірлесе қоржын ауылы, Сырым ауданында 104 үй, Теректі ауданында 31 үй, және Бөрлі ауданында 60 үйдің құрылысы жүріп жатыр. Міне, осылардың барлығын біздер мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес 1-42-ке дейін аяқтау тапсырып отырмыз. Қазір бұның барлығын біз қатаң бақылауда ұстап отырмыз. Кәсіпкерлерге келтірілген мүліктік залалды бағалайтын арнайы комиссиялар жұмыс істейді. Шаруаларға да қолдау көрсетіледі. Судың кетпеуіне байланысты саяжайларда шығындарды есептеу жұмысы біткен жоқ. Облыс әкімі бастаған жергілікті атқарушы орган өкілдері, заңгерлер, құқықтық мәселелер бойынша тұрғындармен тұрақты кездесулер өткізіп жатыр. Біржан Амангелдіұлы, Самат Мусин, Жібек жолы, Батыс Қазақстан облысынан.